Бүгін мен Астана қаласының орталық базарына бардым. Ондағы мақсатым киім алу емес еді, шашлык жеу еді. Иә, көптен бері шашлык жемегендіктен, мен арнайы орталық базарға бардым. Өйткені орталық базарда, яғни сыртында кафелер бар. Сол кафеде осындай шашлыкты өте дәмді етіп пісіреді. Дәмді болғанымен қатар, шашлыктың өте жұмсақ болғаны мен үшін маңызды. Қатты шашлыкқа тісім өтпейді. Мынадай «Малибу» деген салат алдым. Порциясы үлкен, 800 теңге, ал шашлык 2000 теңге. Жуасы бар, үш тілім наны бар. Порциясы үлкен. Мен бір шашлыкты әзер тауыстым. Үш шашлыкты жуасымен, нанымен қоса үйге алып кеттім. Барлығына 9080 теңге шықты. Мінекей, егер базарға барсаңыздар, осы кафеге барып шашлык жеулеріңізге болады.